Басқа да ақпараттар. Назарбаев зияткерлік мектептері оқушылар арасында болған ғылыми жобалар сайысында қызылордалық зияткерлік 2 қола және 3 күміс медальді қанжығалады. Еліміздегі Назарбаев зияткерлік мектептерінің 300-ге жуық оқушысы қатысқан байқауға 264 жоба ұсынылған. Жұмыстар ғылыми техникалық прогресс, экономикалық өсудің негізгі буын ретінде, экономикалық және әлеуметтік процестерді математикалық модельдеу, таза табиғи орта Қазақстан 2050 стратегиясын жүзеге асырудың негізі, Қазақстанның тарихи ескерткіштері мен перспективалық туристік бағдарлар сияқты 4 бағытты қамтыды. Сыр өңіріндегі НИШ командасы бұл сайыста 12 зерттеу жұмысын таныстырып, ғалымдардың жоғары бағасын алды. Жалпы Назарбаев зияткерлік мектептерінде дарынды оқушылармен жұмыс істеу жоғары деңгейде өтеді. Себебі бізде түрлі элективті курстар, дарынды оқушылармен жұмыс істейтін элективті курстар жұмыс жасайды. Сонымен бірге туған елге тағзым атты экспедиция тарих пәнінен оқушыларды өз бетінше ізденуге, зерттеуге бағыттайтын қосымша жұмыстар болып есептеледі. Арайлы мәшірмет жастардың кітап оқуға қызығушылығын арттыруға арналған «Сенің кітап сөрең» атты онлайн платформасын жасаған. Бұл электронды кітап сөресінде оқырмандар әлемдік классиканың үздік туындыларымен таныса алады.